Баршаңызға сәлем. Бүгінгі қарастыратын контекст тапсырмамыздың аты жаңғырық деп аталады. Дыбыс серпінді ортада таралатын акустикалық толқын. Оның ауадағы таралу жылдамдығы 340 метр секунд, ал су ішіне 1500 метр секунд. Дыбысқа тән құбылыстың бірі жаңғырық. Жаңғырық тауда, жартастардан, өзендерден, тік жарларынан және басқа да кедергілерден шағылып қайтатын дыбыс. Жаңғырықты жарықтың айналық шағылуымен салыстыруға болады. Айнада жарықтың шағылуынан біз кескін көреміз. Ал жаңғырық бұл дыбыстың шағылуы, біз оны естиміз. Егер жаңғырық 0,1 секундтан артық уақытта қайтып келсе, ол жеке дыбыс ретінде қабылданады. Ал уақыт аралығында бұдан аз мәнде қайтып келсе, ол ұзақ дыбыс ретінде қабылданып, жеке дыбыс ретінде естілмейді. Жаңғырықтың көптеген пайдалы қолданыстары бар. Мысалы, кемелерде қолданылатын эхолот деген аспаптың жұмыс істеу принципі жаңғырық құбылысына негізделген. Эхолот теңіздегі кемелерге су астындағы түрлі жартастарға соқтығысып қалмауларына көмектеседі. Енді осы берілген контекст тапсырмасына байланысты 5 сұраққа жауап берейік. Біріншісі, дыбыстың ауадағы толқын ұзындығының судағы толқын ұзындығына қатынасын тап дейді. Яғни толқын ұзындығын тауып алу үшін ең алдымен формуласын жазайық. Естеріңізде болса, оның формуласы лямбда еді, тең болады v бөлінген ню деген формуланы жазамын. Сонымен қатар, бір ортадан екінші ортаға өткенде бізде өзгермейтін физикалық шамамыз бұл бізде жиілік екен. Яғни мынау жиілік өзгермейді. Олай болса, толқын ұзындығымен және жылдамдық тура пропорция болып тұр. Соған сәйкес былай деп жазам. Егер ауадағы толқын ұзындығының судағы толқын ұзындығына қатынасын тап дейтін болса, онда лямбда ауа бөлінген лямбда су деп жазам. Сәйкесінше формуласы v ауа бөлінген ню көбейтілген. Бөлу деген сөз кер шамасына көбейтеміз, ню бөлінген в су. Қысқартатын қысқартып жіберейік, яғни нюлар кетеді дедік, өйткені бір ортадан екінші ортаға өткенде жиілік өзгермейді. В ауа дегеніміз дыбыстың ауадағы таралу жылдамдығы, және ол контекстте берілген 340 метр секундқа тең. Ал судағы жылдамдығымыз 1500 метр секунд. Метр секунд пен метр секунд қысқарып кетеді. Сондықтан да 340-ты 1500-ге жай ғана бөле саламыз, және оның мәні 340-ты 1500-ге бөлген кезінде ол тең болады екен, жоқтап алған кезінде 0,123. Әрине бұндай жауап бізде бар екен, және мына жауаптардың ішінде, менде көрініп тұрған жауаптардың ішінде в жауабына сәйкес келіп тұр. Келесі сұрағымыз, гидролокатордан теңіз түбіне жіберілген дыбыс 3 секундтан соң қайта қабылданса дейді. Теңіз астындағы жартастың кемеден орналасу қашықтығын тап дейді. Яғни орналасу қашықтығын біз S әрпімен белгілейік, немесе H деп те жазуға болады. Оның сәйкесінше формуласы v көбейтілген t бөлеміз 2-ке. Неге 2-ке бөлеміз деген сұраққа жауап берейік. Негізінен дыбыс бұл бірқалыпты қозғалыспен қозғалады деп есептейміз, бірақ бұл жерде 2-ке бөліміздің себебі мына барып келген уақытымыз екен, сондықтан да 2-ке бөлеміз. Орналасу қашықтығын табу үшін бұл жерде жылдамдықты 1500 аламыз. Себебі су түбінде деп тұр, теңіз түбіндегі 1500 метр секунд көбейтеміз. Т дегеніміз бізде 3 секунд, барып қайткен уақытымыз, және бөлеміз 2-ке. Секунд пен секунд қысқарады. 1500-ді 3-ке көбейтсек 4500 болады. 4500-ді біз қаншаға бөлеткеніміз 2-ке, сонда тең болатын бізде 2250 метр. Бұндай жауап әрине менде көрініп тұрған жоқ, тек қана сұрақ берілген екен. Километрмен алатын болсақ, бұл тең болады 2,125 километр болуы мүмкін. Немесе тағы да бір варианты 2,3 километр деген жауапта болуы мүмкін екен. Келесі сұрағымыз, жаңғырықты естуге мүмкін болатын бөгетке дейінгі ең жақын арақашықтық дейді. Яғни қарап отырсаңыздар, жаңғырық пайда болу үшін кем дегенде 0,1 секунд сақталу қажет дедік. Олай болса, ең жақын арақашықтықты біз қандай формула бойынша табамыз? S тең формуласында бізде v көбейтілген t бөлінген 2 деген формуланы қолданамыз. Яғни 0,1 секунд қайдан шықты? Ол бізде контекстте бар еді. Егер 0,1 секунд
уақыт өтіп барып дыбыс қайтып келетін болса шағылып, онда ол бізге жаңғырық болып естіледі дейді. Енді орнына апарып қояйық. Дыбыстың ауада таралу жылдамдығы бізде 340 метр секунд еді. Көбейтеміз 0,1 секундқа және бөледі екенбіз 2-ге. 340-ты 0,1-ге көбейтсек 34 секунд пен секунд қысқарады, бөлеміз 2-ге тең болады екен 17 метр. Демек те бөгет 17 метр қашықтықта орналасу қажет екен, яғни жаңғырықты естуіміз үшін. Келесі сұрағымыз, шағын пәтерлерде жаңғырық естілмеуінің себебі дейді. Естеріңізде болса, жоғарыда контекст оқығанымызда жаңғырық болу үшін кем дегенде 0,1 секундтан артық уақыт сақталу қажет. Сол кезде біздің жаңғырығымыз жеке дыбыс ретінде қабылданады дейді. Ал шағын пәтерлерде бізде ол 0,1 секундтан ертерек келіп қоюы мүмкін. Сондықтан да өз негізгі дыбыс көзінен шыққан дыбыспен екеуі шалған дыбыс екеуі қосылады да, нәтижесінде екеуі ұзақ дыбыс болып келеді. Тағы да қандай болуы мүмкін? Ара қашықтық, яғни бөгетке дейінгі қашықтық 17 метр шамамен болу қажет. Ол сақталмайтын болса да, бізде шағын пәтерлерде жаңғырық естілмейді. Енді мына берілген жауаптарды қарайық. Дыбыстың таралу бағытын өзгеру дейді. Қате. Дыбыстың бөгеттерді айналып өтуі қате. Бөлменің температурасына байланысты бұл қате. Және бөлме ішіндегі дыбыстың таралу жылдамдығының азаю дейді. Демек те бізде е жауап болу керек. Сол е жауап дұрыс деп санаймыз. Себебі, яғни ол қалай болады? Ара қашықтықтың аз болу деп жазып көрейін, мен енді білмеймін қандай екен жауаптың шын мәнісінде. Көрген болсаңыздар, кейін сіздерде оп-оңай тауып аласыздар. Ара қашықтықтың аз болуы немесе былай да болуы мүмкін. Дыбыстың 0,1 секундтан ерте келуі. Ерте не істеуі? Келуі. Бұл жағдайда бізде, яғни қандай дыбыс деген кезінде де, бұл шағылған дыбыс деп жазып қойын алдында. Шағылған дыбыстың 0,1 секундтан ерте келуі. Міне осындай жауаптар болуы мүмкін. Және соңғы сұрағымыз бізде бала тау ішінде қатты айқайлады дейді. Егер биік жартасқа дейінгі қашықтық 680 метр болса, жаңғырық естілетін уақыт. Яғни бұл жерде ауада айқайлап жатыр тау ішінде. Бұл кезде формуласы қандай болады? S тең V көбейтілген T бөлінген 2 бұл жаңғырық үшін. Осыдан біз T-ны табатын болсақ, T тең 2S бөлінген V деген формуланы қолданамыз. 2 көбейтілген 680 метр бөлеміз 340 метр секундқа. Метр мен метр қысқарып кетеді. 680-ді 340-қа бөлетін болса, ол бізде 2 болады. 2-ні 2-ге көбейтетін болса, сонда бізде 4 секунд деген жауап болуы мүмкін. Мына жерде А мен және Б варианты ғана көрініп тұр. Бұл жерде 0,5 және 20 секунд деген болмайды. Демек те соңғысы 0,4 секунд деген жауап болады екен. Міне осымен жаңғырық деп аталатын контекст тапсырмамызда талқылау аяқталды. Егер видео ұнаған болса, достарыңызбен бөлісіп, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.